бисмилла рахман рахим. Ассаламу алейкум аға. Алейкумассалам. Ассаламу алейкум құрметті көрермен. Бүгінгі аға бүгін қозғайтын тақырыбымыз әулиелер туралы болсын. Өткенде деген жаңағы YouTube-та отырып біраз ақпарат көрдім. Біраз адамдардың әулиелер туралы айтқан сұхбаттар бар. Соны қазір көріп кетсек біріншіден. Көп халықта мысалы әулие десе ше аллергиясы бар, білесіз ба? Кейбір жігіттердің мысалы әулие десе Субханалла аллергия ұстай бастайды. Ой, сол айтпай ақ қойшы, соны аруақ әулие деген екі сөз айтсаңыз ана кісін қимылдай бастайды бір жерлері. Әулие деген сөз, уәли деген сөздің көпше түрі. Уәли, уәли дегені арабшада аударғанда дос дегенді білдіреді екен. Дос, яғни жақын дос дегенді білдіреді. Әулия көпше түрі. Ал әулие қалай болу керек, Құранда ол туралы айтылған ба, пайғамбарымызда айтылған ба деген сөздер болса, біріншіден енді ол әулие Алланың досы, жақыны екендігі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан хадис бар. Енді сол жерін ғана айтар. Мен адали валиян фақат азантуху бил харб деген хадисі. Кімде кім менің досымды дұшпан тұтатын болса, мен оған соғыс ашам дейді. Менің досыма дұшпандық жасайтын болса, мен оған соғыс ашам дейді Алла. Сонда сауал шығады ғой, Алланың досы кім? Кімнің алдында қандай деп айтылады десе, ортақ пікір бұл барлық мазхабта, тек матриди емес, тек сәләфи пікір емес. Көп несі ортақ, мұның ішінде көп мұғтазиля да кіреді, мұның ішінде зайдия да кіреді. Шияның біраз тармақтары да осы пікірге келетіні, әулия ол Алланың жақын досы, оған өзі тақуалықпенен жеткен. Өйткені Құран-ы Кәрімде Алланың достары тек қана тақуалар деген аят бар. Бүкіл ақидада қай кітапты ашсаңыз да жазып қойылған Аш'ари, Матриди, Сәләфи мазхабтарының барлығында жазылған бірақ сөз бар. Біз әулиелердің келтірген кереметтерін мойындаймыз, оларға сенеміз, оларды сүйуіміз керек, оларды құрметтеуіміз керек деген нәрселер бар екен. Сол нәрсені ұмытпасаңыздар екен. Субханака Аллаһумма вабихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант. Аға, енді мен бірінші сөйлеп отырған бұл дегенім біздің қазақстандық Арман Қуанышбай дінтанушы. Енді бұл әулиелерді қолдап отыр, бар деген сияқты қолдап отыр. Негізі сіз өз тарапыңыздан не айтып кетесіз? Енді қазір біздің қазақ бірін-бірін түсінуден қалғанбыз да жалпы. Біз ана бұрынғы заман біздің бабаларымыздың, ата-бабаларымыздың мирас бәрі айтқан аманат қой, сөз аманат. Бірінші біздің сөзді түсіну, осы меңгерген ұғым, осылардың бәрі енді айтқанда оның ұғымның артында ақыл тұр, енді ақылдың ар жағында ғылым тұр. Соны абай атамызда сол айтып кеткен, адам ғылымды болу, ғылымды болуды қазір енді біз мына жер бетіндегі барлық өнер білімді меңгерсе ғылымды деп саналамыз, бірақ жоқ, ол ғылым деген адамның осы мына рухани тұрғыда жан өсіру, адамдықты жетілдіру. Біздің адамдығымыз мысалы әрбір 100 жыл сайын бір келесі бір кезең өтіп отырады. Соны Мұхаммед пайғамбарымыз бұл астарлап айтып кеткен, әрбір атау сөздің ұғымдары 100 жыл сайын өзгеріп отырады деген. Яғни сөз өзгерген сайын адамдық құндылық та өзгереді. Сөзді енді біз егер де сөздің ұғымдығын төмендеткен сайын адамдық құндылық та төмендейді. Сондықтан абай атамыз мына сөз желім сенде түзел дегенде, енді біз қазір осы сөздің ұғымын жоғалтып алдық, бәрін алдық та, біз бәрі арабтан келген, парсыдан келген, пәленнен түгенгеннен келген деп бәрі сөйтіп алдық та, бірақ бүкіл адам атадан бері ең үзілмей сөздің ұғымы жалғанып үндік қалпында дамып келе жатқан болса, ең осы мирас қазақ халқына болады. Өйткені қазақ халқында бүкіл әлемнің мирасы тұр да. Құранда жазылған, теріде жазылған кітапқа серт деген сондай заман келіп, сол теріде жазылған кітап өзінің отырар кітапханасы тұр, ол әлемнің шежіресі. Әлем шежіресі Қазақстанда тұр, қазақ жерінде тұр. Сондықтан енді қазіргі мынау біз бір сәл нәрсе болса, бір мынау жолды жоғары атақ дәреже алғандарға жүгінеміз де, солар не дер екен, біздің елбасымыз мынаған не дер екен деп. Дұрыс, елбасы өзінің мына ел басқару саясатында оның бәрінде енді ұғымдылық жағынан бәрінен биік болғанымен, бірақ ол енді елбасына мына рухани тұрғыда әулие болып дұрыс емес. Сол сияқты қазір мына Құранды меңгерген осы имамдар, ана Арман Қуанышбаев болсын, басқа болсын, теолог дейді, пақада доктор деген айту көбейіп кетті. Солардың бәрін біз енді
дін тұрғысында келетін болсақ, солардан сұрайтын болдық та, жалпы. Бұлар солардың көзқарасы қалай болса, солай. Осында осындай біз неге шектен, бірақ оның олардың көбісі енді айналып келгенде, сол әулілік деген өздері білмейді. Мінекей. Себебі сол әулілікті зерттеп жүрген, сол өмірге еніп, солармен бірге сұхбаттасып жүрген мен өзім мысалы білмеймін. Мен тек білмейтінді ғана білемін де. Міне. Осындай білмейтін білмеймін себебі ол әулілік деген ол әр заманға байланысты соған қалыптасатын адамдық бір құндылық, тұлғалық. Бұрынғы заманның әулиесі бұл заманға келіп өмір сүріп әулие болмайды. Мінекей. Енді қазір кейбіреулер олан біз тек үлгі алады. Міне, үлгі адамдық үлгі қандай болу керек? Біздің өзің ата-бабаларымыздың бұл өмірден өткен әулиелер ол Құранда тақуалар деген, шындықты келтіруші деген алады. Яғни ерте өмірде өмір сүрушілер. Екінші жағынан мына ақырет пен екі ортаның арасында көпір ғой енді. Екінші жағынан бұл Алланың достары деп атайды. Яғни осы жерде деген енді әрине біздер Қазақстанда жүргесін жаңағы сіз сөйлеп жатырсыз әулиелер туралы жаңа Арман Қуанышбаев сөйледі. Олар айтады, бұлар деген жаңағы өзгеше адамдар жаңа арабтар сөйлеу керек дейді де. Сондықтан бір тағы келесі бір видео бар, онда өзгеше адам ол да бірақ деген әулиелерді қолдап сөйлеп тұр. Соны тыңдай кетейік. Әулие Аллаха – это наследники посланников Аллаха. Когда нет пророков, как Аллах направляет людей на путь? Через своих аулия. Пророков уже нет, они скрыты за занавесом смерти, но Аллах дал им наследников, которые есть среди людей. И число этих аулия равно числу пророков. Аллах послал 124 тысячи пророков, также есть 124 тысячи аулия во все времена. Когда умирает один из них, Аллах заменяет его другим, то есть их число никогда не уменьшается. Нет пророка, чтобы его рухания не была сохранена в мире через аулия, которые сменяют друг друга. Аулия может переходить от рухания одного пророка к рухании другого. Совсем не обязательно постоянное пребывание аулия в одной из них. Важно то, что руханияты всех пророков продолжают свое бытие в мире. Рухания каждого пророка черпается из наивеличайшей рухании нашего пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Рухания пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, это источник всех руханиятов, пророческих и аулия. Все эти рухании происходят из рухания Мухаммадии, Кутб-аль-Азам или Кутб-аль-Актаб. А всегда есть Кутб-аль-Актаб, самый главный аулия. Он и есть наследник Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, варис аль-Мухаммадия. А обычные скромные люди видят и знают аулия Аллаха, живых и мертвых. Хорошо, вы хотите видеть живых аулия, но у вас нет этого чувства, этого видения. Что делать? Нужно посещать мертвых аулия. Там вы обязательно встретите живых аулия, посещающих мертвых. Часто благородные люди любят посещать мавлиды разных аулия. Они говорят, эти мавлиды являются духовным собранием. Это потому, что все руханияты аулия посещают подобные собрания. Они празднуют день этого аулия. И человек идет на подобное собрание с надеждой, чтобы его рухания встретилась с рухания аулия. И он начинает видеть живых и мертвых аулия. А тот, кто не посещает эти мавлиды, тот и не знает, где же эти живые аулия. Или, быть может, он скажет тебе, что посещение подобных мавлидов – это ширк, и остается наедине с самим собой. А пока он остается наедине с самим собой, он не перестает видеть ничего, кроме самого себя. Более того, он вообще отрицает наличие аулия в наше время. Но не бывает такого времени, чтобы в нем не было аулия. И это относится не только ко времени, но и к месту. В каждом месте должен быть вали Аллаха, являющийся наследником рухании одного из пророков. Это важный момент, мы должны это знать. Пророчество выше вилайи. Пророки должны знать, что они есть пророки, когда для аулия это не обязательно. Некоторые аулия до самой смерти могут не знать, что они аулия. Аллах скрывает их от самих себя из-за ревности к ним самим. Ал аға енді деген бұл кісінің айтуын бойынша мен түсінгенім, әулие ол деген ешқашан өшпейді екен, бірін-бірін ауысып тұрады екен, дұрыс па? Енді қазіргі халқымен жаңа айттым ғой, ұғымдылық деп. Енді ұғымдылық келгенде кім әулие, кім жалпы әулие емес деген жаңа сұрақ туындайды да, бұның бәрі біз не дейміз қазақта, бірақ бір немен не қылып кеткенде адамзат үш байлық бар, яғни денсаулық, ақ жаулық, он саулық деген. Яғни бұл рухани қуаттар ғой.
Осы үш қуаттың егесі әулие болып табылады меңгеру. Мейлі қай заманда өмір сүрсін, мейлі ол кім болсын, мейлі қойшы болсын, ол мейлі ол патша болсын, сол екі ортадағы осы мына денсаулық болу керек, ақжаулық бай болу керек, денсаулық бай болу керек. Мінекей рухани сонда жетілген адамды тұлға, яғни единица. Мінекей Абай атамыз не деген оны әулиені единица деген. Яғни өз сол заманына сай қарсылықтардың бәрін меңгеріп, соған өзінің амалын жасап, дені сау мықты, ақжаулық қуатты меңгерген, яғни төртеу, анадан төртеу туғанмын деп Абай атамыз айтқан, яғни төрт қуат, аналық төрт қуатты меңгерген, атадан алтау туғанмын деп, міне, он саулық мінекей. Соны төртеу мен алтаудың ортасын қосқан, яғни он саулық дейді. Осы он саулығы бар, адамды біз әулие атаймыз. Бірақ енді біз тірі әулиеменен өлі әулие ешқашанда ол тең емес та, ол тіптен салыстыруға да келмейді. Сондықтан Құранда айтқан тірілер мен өлілер тең емес. Жарық пен қараңғылық тең емес, ыстық пен суық тең емес деп осындай ашық айтып кеттім. Яғни сондай бұл қарама-қарсылық. Біз мына қазір өлі әулиемен өзіміздің мына тіршіліктегі бір ұғымменен салыстырамыз да. Енді ол әулие болса неге өйтпейді? Міне маған көп сұрақтар қояды. Енді ол дейді мынау, сонда енді әулие болса неге өйтпейді, неге көмектеспейді, неге бұлай қылмайды, неге мына айтқанда тұрмайды деген сияқты осындай бір дүние пайымдаумен көп нелерді біз естейміз. Ал енді айналып келгенде әулие деген мына Алланың өзінің сипаты ғой бөлінген. Яғни Алланың 99 көркем есімі бар. Сол көркем есімнің сол қасиеттерін меңгерген, барлығын болмаса бір бір қасиетті болмамен де сол қасиеттерін меңгерген адамдар ол әулие болады. Сондықтан пайғамбарымыз айтқан Алла тағала тіршілігінде қандай қасиеттерді меңгерсе, яғни ол сол соны дейді енді өлгеннен кейін өзіне мирас қалып қалдырады деген. Яғни біздің әулиеліктің енді сан түрлері, негізі 24 санменен бір шектеледі, оныменен оны аталған жазбасында жазылған 124 124-тің енді ғалам дейді ғой мына. Ол әулиеліктің сан түрлі өзі несі бар. Мысалы, сен өзің осы саланы меңгеріп жүрсің. Бұл салада сен енді мына рухани жетілгендік болған кәдімгі ең жоғары дәрежесін меңгерсең мінекей. Сонымен бірге сенің өмірің мына тазалығың бәрі соған сәйкес келсе, адамдық ешқандай бір арамдық жоқ, сол Алла тағаланың бұйырған парызбен өмір сүрсең, енді өлгеннен кейін сен әулие боласың, әулие болғанда да сенің мирасың осы мінекей мына бейне жазба болады да мінекей. Яғни ол енді оны қара, енді бұның несі қайда тұр? Енді болашақ мынау нелер бар, енді ол рухани қуатқа айналды ғой. Енді мысалы болашақ бір енді біздің ұрпақтарымыздың біреуі осы мынаны меңгергісі келеді, бірақ сен бұны сен қанша 20-30 жыл еңбек еттің ғой, сөйтіп зерттедің бұның мынау жақсы жаманын, өте бір қателіктерің бәрін сен толық меңгердің. Бірақ ені сені оны ана әр жаңағы сол болашақ біздің ұрпақтарымыз оның бәрі әрі 20-30 жылдан жүре алмайды ғой. Ол бір заманында біліп алу керек. Мысалы бейне жазба түсіру осы мына тілші жұмыс дегеннің шаң қасиетті қону керек та. Сол қасиет болады да сенің зиратыңа барады да сен сол қасиетті кішкентай ғана ақпарат қой дайын сол қасиетті бересің мирас қылып. Мінекей ол адам енді сол заматында ай болады болып шыға келеді да. Сенің 20-30 рухын, иә рухын алады да сен 20-30 жыл меңгергеніңді ол бір-ақ күннің ішінде меңгеріп шығады. Сол сияқты мысалы мына Құранды жаттаған, Құранның бүкіл аяттарын меңгерген кезінде сондай өткен әулиелер болған ғой. Рух алмасын, әулиелер болған. Кейбіреулер мысалы Құранды білмейді, тілі келмейді. Мен өз басым өтті, бір жыл дейді намаз оқып жүрдім дейді, бір күн Құран кәдімгі қағаз қарып оқимын дейді, бір күн түніменен Құранды оқып дейді, таңертең тұрсам Құрандан жатқа беремін дейді. Неге? Ана рухы қонды әулиені. Міне әулие деген ол біз деп атайды. Сол сияқты мен өз басымда да болды. Қаншама мен бір түн бір тілді оқытты таба алмай жүрдім, 6 айдан кейін қарасам мен шағатай тілін біледі екенмін да. Мен шағатай тілден өмір сөйлеген әркімді білмеймін ғой, бірақ қазір қарасам мен шағатай тілінде зер салып оқитын болсам ана қателіктерін аңғарып отырамын аударманы. Осындай сияқты әр саланың Алла тағаланың бір несі. Мына заман енді бұрынғы әулие мен қазіргі әулие тең болмайды деген түрім. Қазіргі заманда біздің кәсіптің түр түрі көп мінекей. Мысалы Назарбаевтың өзі, егер де мынау біздің елбасымыз мынау өзінің рухани жағынан да тазалығын сақтайтын болса, ел басқарудың әулиесі болу керек та.
Міне көрдің бе, қана салу деген кейін барып бір басшыларға деген ол қонады, ауысады. Міне біздің мирас дегеніміз сол, мына ақыретке Иса пайғамбарымыз айтқан, сен дүниелеріңді көкке жинаңдар. Ол жерде шірімейді, ол жерде немет мирас деген. Мінекей біздің кәдімгі жинайтын ақшамыз, қуатымыз осындай болды. Міне кәсібіміз, өнеріміз, біліміміз, осыны біз тазартуымыз керек. Бірақ енді қазіргі жағдайда біздің осы меңгерген кәсібіміз, өнеріміз бәрі бүкіл әлемнің несін алдық та таза емес. Қазір біз әлемнің өнерінен алдық. Мына мал бағудың өткенде өзің түсірдің, мысалы сиыр бағуды көрдім, ферма мына байлап қойып шошқа сияқты семіртіп неғып жатыр да, ол адамдарға зиян болып жатыр керісінше. Сол жақ қазір мына конфет, мына шетелдің, мына аруақтар тапсырып жатыр шетелдің тамақтарын балдарға бермеңдер дейді. Мінекей көрдіңіз ба? Енді қазір білімді, керемет, осындай кәсіп меңгерген ел басқарушы әйелдеріміз бар осында, бірақ солардың өзі мына осыны мына тазалық жағы болмағаннан кейін ол анау тұрған ол әулиелік емес, ана тұрған өзінің мирас кәсіптерінің бәрі ол дозақтық болады. Перлік. Перлікке айналады да, яғни дозақтыққа айналып кетеді. Біз қазіргі қазақ халқы жаппай дозақтық елге айналдық та, мәңгілік дозақтық елге қарай келе жатырмыз. Осын тазартуды демеген, оны неге негіздеу? Осы сенің кәсібің, жалған меңгергенің бүкіл нәрселерің осы аруақ болады. Аруақтың 14 сатысы бар. Жетеуі мына тозақпен байланысты, жетеуі мына жұмақпен, жәннатпен байланысты. Мінекі көріңіз бе? Осы жетеуі қарама-қарсылық. Яғни, көп жерде қара аруақ дейді, ақ аруақ дейді. Мына ақ жетеуімен байланысты, қара таң жетеуімен байланысты деген. Сондықтан ол неге адамнан қазір біз қорқытады да, анау да жын да не, шайтан да не, осылардың бәрі өзіміздің рухани қуаттарымыз ғой. Біздің ата-аналарымыз, біздің өткен өмірдің өзінің ағайын туысқандарымыз, бізге не істеу керек енді? Біз тұрған рухани тазартып, осы қуаттарды меңгеру керек та, сол қуаттардың ішіндегі ақпаратты алу керек. Көрдің бе, ақпарат, бұның бәрі тұрған ақпарат, қуат, бізге тұрған жазылатын нәрселер. Мен енді бір түсінгенім, осы дүниеден қаншама пайғамбар өтті. Соның бәрінің рухы тірі екен. Олар әулие арқылы алмас келіп тұрады екен. Ешқашан азаймайды да, көбеймейді екен, да? Мен түсінгенім. Енді былай жерде рух туралы рух кетсе, онда біз құрып кетеміз. Иә, мына рух туралы ұғымды қазір біз айтамыз, рух деген мына рухсыз нәрсе жоқ. Мынау бәрі рухтан жаралады да. Темір терсе бос тұрған бәрі рухқа жатады да. Рухта тірі өлім деген ұғым болмайды. Рухта тірі өлім деген, тірі және өлі деген ұғым болмайды. Онда мына жанда ғана болады да, жан ғана тірі болуы мүмкін, яғни өлі болуы мүмкін. Өлі деген өзі салыстырмалы түрде, өйткені біздің қазіргі түрде бізде қазір осы жан жұмыс істеп тұр. Осы сөйлеп отырғанымыз, біздің осының бәрі жанмен байланысты. Ұйықтаған кезде біз енді тәніміз өлі, біз ештеңе сезбейміз да, сезімдермен байланысты ғой. Ештеңе сезбейміз, көрмейміз, естімейміз, не болады, біздің жанымыз не қылып кетті, бірақ жан арқылы біз есік көреміз, түс көреміз. Көрдіңіз ба, осы міне осы түске ал енді осы не болсаң, біз ақырет көргенде осы жағдай керіше айналады. Кері, яғни мына ақыретке барған кезде жан мәңгілік тірі ол. Жанда ғана өлім деген болмайды да. Жан мәңгілік тірі. Жан арқылы көріп, естіп, ана күні түні сонда не болады да, біздің рухымызды ғана енді қайттан бейнелеу керек болады. Жақсы, мен тағы да бір түсінгенім, әулиелік жаңағы әулие екенін ол адам өзі де білмеуі мүмкін, бала шағасы да білмеуі мүмкін, тіпті қойында қатында білмеуі мүмкін. Сондай өткені әулиелікті білдіртсе ол адамға, ол жаңа меншілдік пайда болады екен. Сол дұрыс па? Бұл енді дұрыс, солай, бірақ енді мынау шынымен Алла солай пенде жасап қойған ғой. Әулиеліктің жолын, әулиеліктің адам қалай әулие болу керек, адам қалай осы мына Құдайға жақын болу керек, яғни тақуа болу керек, сопы болу керек деген осылардың бәрі қазақтың дәстүрінде тұр да. Мінекей қазақтың бұрынғы біздің ата бабаларымыздың бәрі, енді бәрі болмағанмен де көп жағдайда әулиелік дәрежеде өмір сүргенде, бұрынғы өткен біз бала кезімізде емес, мына әжелеріміз бар, біз ана ойында ұрлық деген сөз жоқ. Мінекей көрдің бе, әулиелік дегеннің өзі сен бір несін алсаң ұрла деп айтпайтын, алып кетті, бүлдіріп кетті, шашып кетті дейді да, сөздің өзінде әулиелік тұратын да. Сосын енді біз неған кезде біз сондай әйтеуір бақшасына түсеміз, сондай бір нәрсе, сонда айқайлайтын, өй
тұқымың жайылыр деп, а, ана кемпір бізді қарғат дейтін дұрыс. Көрдің бәне, сөздің өзінде, о, сосын қанша неғымен ашуланбайтын, тіптен сен кетіп баратсаң, жас баласың, бірақ сенің жолың үлкен, сен алдың кесіп өтпейді, бұқтыратын дұрыс кемпірлер. Өткіз жібереді. Еркексің дейді. Мына ер адам болған ешқашан да азамат болмады. Ер азамат деп ол қарсы сөйлейтін дейді. Сосын үлкеннің атын атамайтын дейді. Пәленше түгенше ма кейін ешқандай міне сонда қазақтың өзінде біздің әдет қорқымыз салт-дәстүрдің өз әулелік қой қарап тұрған. Ол бірақ бұла осы өмірге енген. Ол енді оның арғы дүниеге барған кезде біздің енді біліп істемейтін, біліп істеген, білмейтін күнәларымыз бар ғой. Осылар тазарғаннан кейін, тозақтан өткеннен кейін сөйтіп барып Алланыға қарай жақындаймыз. Бірақ Аллаға жақындау үшін де енді біз енді ана өзіміздің лас қуаттарымыз бар ғой, өзіміздің әруақтарымыз бар ғой. Соны енді соны тазартуға біз мына тірілерге өзіміз ұрпақтарымызға мұқтаж боламыз. Мінекей. Осы жерде үлкен дау туады. Неге дейді? Мына оны Алла Құранда айтқан, Алла азықтандыратынды да біз азықтандырамыз ба деп бас тартады дейді да. Алла азықтандырады. Яғни дұрыс қой деймін. Бүкіл нәрсе азық рухани Алладан болады. Бірақ оның екі ортада себепші бар ғой. Азықты мысалы сол өмірден өткен ата-аналарымыз болсын, қандай я мысалы бір кәсіп меңгердің, бұл міндетті түрде бір емес, сен мысалы осы дүниеге байланысты саған керек рухани қуаттар керек. Сол рухани қуаттарды сен кез келген бұрынғы өткен өлілерден аласың. Өлі ырғызмай тірі баймайды деген сол. Қандай нәрсенің болсын кілті өлілер арқылы келеді қуат. Жақсы. Өлімсіз, енді қара, өлімсіз қуат жоқ. Біз малдан ет жейміз, қуат аламыз ба? Оны өлтіреміз міндетті түрде. Сол сияқты мына шөптерден біз қуат аламыз ба? Біз оны тамырымен жеп тұрып жемейміз ғой мал құсап. Біз оны өлтіреміз міндетті түрде. Мінекей. Ол бір өлімнен өте ме? Ішімізге барғаннан кейін екі өлімнен өтеді, осындай тағы үш өлімнен өтеді. Ана әрбір тамақтың қорытылуының өзі, сондықтан мына сары қышқыл, қара қышқыл дейді, сары су дейді, мінекей ме? Осы сафра лимфа сауда дейді мына. Осы үш түрлі қышқыл үш кезеңнен өтіп отырады да міне. Үш өлім бұл. Сондықтан ана әр адамның рухани кәдімгі жаңғыру дегеннің өзі негізгі біз үш өлімнен өтуіміз керек. Тасбихта субханалла, альхамдулла, аллаху акбар деп мінекей үш өлім сатысына өлуіміз керек. Оның ішінде 33 белгілері бар. Яғни 33 дегеннің өзінде соның бәрі қарасын қазақта тұр да 33 мың шариғатта дейді нені көрдім дейді ясауи отамыз белгісін көрдім дейді. 33 мың тарихатты ғылым дерегін көрдім дейді. 33 мың мағрифатты ғылымменен сұхбаттасып болды. Сонда қарап отырсаңыз енді осының бәрі неге 33 мың деген? Осы ма түс көру жүйесі. Міне. Түс көру басқа тақырып болсын. Мына әулие туралы айтып кетейік, тақырыпты бітіріп кетейік та. Негізі осы тірі әулиелер Қазақстанда мойындалған сары әулие. Сол әулие арқылы кезінде көп миллиондаған қазақ мешіт босағасын аттады, имандылыққа келді. Сары әулиенің отанында, Қазақстанда есімі даңққа кенелетін көп саясаткерлер мен жазушылар болады. Әрі өз саласынан төбесін көкке жеткізетіндей әйгілі адамдар да шығады. Бірақ ол елдің Бұқара халқына ілгеріде сары әулиеде ерекше үлкен рухани ұстаз, әрі ондай ерекше қасиет иесі болатын адам берілмейді. Ол миллиондаған адамдардың санасын өзгертіп, халықты Құдайға әкеледі. Ол Аллаһтың үйін адамдарға толтырып, олардың жүрегін Құдайға деген сүйіспеншілікке бөлейді. Болгариялық Ванга әжей. Сары әулие туралы шындықты сіздің елде адамдардан қатты жасырады екен. Сол бізді өте қобалжытады. Өйткені біздің Германияда өткен оның сеанстарында оның қасында тұрған Аллаһтың нұрлы періштелері анық түрде бейне таспаларға түсіп қалған. Оның үстіне ем уақытында оның қолына ұстап тұрған Құран кітабына да бүгінгі ғылымға әлі беймәлім жаңа нұрлар да бейнеленіп қалыпты. Еуропаның зерттегіш ғалымдары осы феноменге қатты таңғалуда. Жалпы тылсым дүниеден келген періштелердің сары әулиенің төңірегінде бейнетаспаға түсіп қалуы жалпы бүкіл әлем ғалымдары үшін де ерекше бір оқшау құбылыс әрі жұмбақ. Швейцария Германия университеттерінің еркін доценті фрау Альмут Агнесса Катарина. Біз өмір бойы оқимыз, өздерімізді ғалымбыз деп есептейміз. Университеттегі студенттерімізге де сабақ бергенімізде оларға меңгерген ғылымымызды үйретеміз. Бірақ сары әулиенің қағалдына келгенде біздер өздерімізді мүлдем кішкентай бала сияқты сезініп оның алдында абыржып қаламыз деп ойланамын.
Өйткені бұл адамның білімі өте терең. Оның үстіне әулиеде көп ғалымдарды құрайтын өзіне сай жан-жақты білімі бар. Осы кісінің ми қабілеті мені үнемі қызықтырады. Ал біздің білеміз деп жүргеніміздің барлығы Сарауленің білімінің жанында еш нәрсеге жарамай қалады. Тарих ғылымының докторы, Алматы Шымкент университеттерінің ректоры, профессор Сәбит Жолдасов. Сол Сарауле туралы бір сөз айтып кетсеңіз. Енді оны Марат Есенбаев дейді, мен кезінде бірге бір былайша айтқанда жақсы таныс жолдас болғандай болдық та енді. Енді мен ол туралы жаздым. Сарауле туралы. Иә, бірге осы аға деп мені өте жақсы сыйлайтын, маған көліктерін сыйлап жүрді. Мен білмеймін ғой енді оның қандай екенін. Сосын ана жаңағы мына көркем бейнеде не қылып жатқаны, неміс әйелі, онымен де мен кездестім, оның үйінде болдым. Қабақтас болдым деген сияқты. Сосын енді бір жағынан енді ол кезде онша мен енді жалпы қазақтың адамшылығын мойындаймын, ата дәстүріндеймін да. Менде мына құдай танау деген ұғым болған жоқ та, мына ислам дегенді. Ол енді арабтардан алған, біздің бөлек біз деген сияқты. Менде қазір мына біз қазақтан көк тәңірге ғана бағынғанбыз. Сондай мен сондай жындықтан келдім. Сөйтіп барып өзім Құранды зерттеп, осында осы ата жолына келіп, әрі қарай ашылған сайын ақ пен қараның адамның бір деңгейі бар. Дұрыс, мына айтқандай Мараттың өзінің деңгейі бар. Ол мына сол кездегі халықтардың ластанған бәріне мына құдайды мойындауға дегенге үлкен бір көмек болды, жәрдем болды, халық не қылды. Бірақ енді сонымен тұрып қала бермейді ғой. Сонан халық оянды, оның әрі қарай рухани жетілу керек болды. Әрі осылай кете береді, бәрібір саты ғой. Ол саты болды да, бірақ ол өзінің міндетін атқарып болды. Сондықтан енді қазір көп жағдайда мына ауру адам болмаса басқа адам мен Марат керек етпейді да. Бірақ енді аурудың да өзі қазір қарсы шығып жүр ғой. Ол араб нәсілін сіңіріп алған бауырлар. Енді иә, сондай қарсы шығып енді айын қойғанда әр нәрсенің өзі біз бір қазақтың бір несі, қазақ айтамыздан қазақ тұрмас тұрақтап қызық пен тыныштыққа дейді ғой. Бір мысал, бір жақсылықты не қылсақ, біз соны тез үйренеміз де, тез соны ұмытып кетеміз, әрі қарай кете береміз. Сондай да өзіміздің мінезіміз, ұлттық бір тәрбиеміз де, тәліміз де сондай. Сондықтан енді оны мына жақсылығын сол кездегі сол жағдаймен ғана бағалау керек. Бірақ енді мына ата жолының өзінен басталып кезінде мына бата дейді, бәрі шетінен әулие болып кетті. Бірақ енді әулие олар да. Әулиелік қылды. Бір сөз айтайын да. Енді әулиелікті жарайды, енді кейбір адамдар, дінтанушылар мойындап жатыр. Иә. Енді деген әулиелікпен жаңағы ата жолын салыстырғанда ерекшелігі неде? Ерекшелігі жаңағы бата беруде. Әулиелер бата береді дейді. Әулиелер бар екенін мойындайды, бірақ әулиелер бата береді дегенде шалқасынан мойындайды. Енді былай ғой енді. Осыны кейбір түсінбейді да, түсінбейді де, сенбейді. Былай ғой енді, мен мысалы бұл да бір білімменен байланысты ілімнің дәрежесі. Сен ілімнің дәрежесі мысалы бірінші класта болса, сен сол бірінші кластық сол жүйеге жалғанасың. Иә. Ал енді әулиелер деген барлық біздің осы адамдық құндылықтардың ең жоғары дәрежесі ғой. Біз не істейміз енді? Өзіміздің әлі шариғатты дұрыс толық меңгермей жатып, біз анау ақиқатты, мағрифатты меңгерген әулиелерге деп біз хабар алғымыз келеді. Ол болмайды. Мынандай жағдай болды осы зікірдің кезінде. Мұса пайғамбарымызға бір шәкіртіміз жолыққан, соны ғой ұлық пайғамбарымыз біз қандай бақыттымыз сізге жолыққан деген кезде сонда айтты, олар айтады, сендердің бізге жолығуларың оңай ғой, сендер өз аталарыңа жолығандар депті. Сонда қарай біз өзіміздің осы қазақтың тегінен шыққан әулие әмбелерге шынымен жолығу, ол тек қана мына құдайдың жобасының тағдырымызда болмаса, ол өте қиын. Сондықтан енді не істейді қазір? Мысалы қазір осыны шайтан алдайды. Әдеп Алла тағала бір мезгілдерде әр адам тағдырына жазып қойған, ол кез келген адамда бар. Біз әулиелермен жалғанамыз, айналамыз. Яғни тағдырға бағыт бағдарып отырамыз да, бір аяқ астына мейлі сен сол алғаш болып жүр мейлі, бірақ саған аян береді. Мен Алланың айтқаны осы. Кәпірлер Алланың аузымен нұрын өшіруге тырысады, сонда да Алла нұрын тамамдайды деп 9-32 аяттың сәжде. Сөйтіп береді де, біз тағдырымыз жоба ғой. Біз соған байланысты бір кейде қуат аламыз, соған бір мәзбөр береміз, осындай маған аян көрсетті деп. Өзің де көрдің ғой баяғы кезде, солдан Жошқанның ұрпақтары деген. Міне сол жоба, сонда әр адамның өзінің жобасы бар. Бірақ ол сенің әулиелігіңе берілмейді ол. Ол саған тағдырыңа байланысты беріледі. Міне қандай адам. Енді әрі қарай осының өзінің дәрежесі бар. Шариғаттық дәрежеде ақпараттар бар.
шариғаттың өзі мысалы қазір оның масхабы болады, несі болады, қазір неше түрлі топқа бөлінді ғой. Соның дәрежеде болады. Енді одан кейін тарихаттық дәрежеде болады. Мағрифаттық дәрежеде болады 33-тен. Сосын барып ақиқаттық дәрежеге кіреді. Бірақ оның бәрі адамның мынау тек қана мынау өзінің мына Құранды меңгеру, намаз оқу емес, ол мына тән, сенің тән жан тазалығымен байланысты. Мінекей. Сенің мына әр іс-әрекетіңмен байланысты. Көру, есту, ойлау осы үш сезімнің тазалығымен байланысты. Сондықтан енді мына ата жолындағы кезінде Алла Тағаланың бір керемет хикмет болды. Енді сый ғой ата жолы. Енді сый болып тұр ғой қазақ. Енді мен өзім де сол кезде таң қалдым. Мынау Қыдыралы Мамбайұлы менен шамалы кішілеу ғой, бірақ оның бәрі үлкен осындай аяқ астынан осындай жүрек ашу басталды да. Мен әдепке сенген жоқпын. Бір жағынан діншілер де сенген жоқ. Бір жағынан мен жын деп отырмын. Енді ол діншілер сенбесе, олар сенбеген халқым деп атты, бірақ Алла Тағала маған берген қандай нәрсе болсын, соның ішін қашып көрмейінше, соның көзін жетпес ешқашан да мен тыншымаймын. Осы жағдай мен соны естідім, мына бата дегеннің, соғысын мен енді аралап, кім бата береді, соның соңына түстім де, сөз зерттерін қарап отырсам, шында бір өзі ешқашан да пайдаланбаған, бұрын мен кітаптарда оқыған сондай сөздерді айтады. Мен соған таң қалдым. Яғни мен сөздің соңынан қудым да, ана сөзді ол қалай айтып жүр деп. Сөйте-сөйте барып, Алла Тағала мен енді, Алла Тағала мен жүрегімді ашты осындай бір, осындай бір үлкен бір махаббат оянды, яғни жүрек ашу деген, ол деген бір жақсылыққа деген махаббат болу керек. Осындай нұр болды, кез келген жаңағы ашылған, жаңағы жүрек ашылған, ағылалық ашылған бәрі әуелерден баталып береді. Бірақ оны дұрыс емес дейін десең, шында өмірде ол болып жатыр. Сенің өміріңдегі қателіктерді көрсетіп жатыр. Мен соған таң қалдым, бірақ сол уақыттарда сөйтіп жүрген кезде бата түсті. Сенде батаға зар болатын уақыттарың болады деді. Мен іштей күлдім. Қалай болсын ол жоғалып кетеді. Сөйтсе ол белгілі уақытта қазақ халқына берген рухани біздің қоянымызға берген нұр екен. Сол нұрменен біз көгеріп көктедік. Талай адам мына ұрпақ сүйді, талай адам өсті, ішінен де рухани оянды, тағдырларына жалғанды, үлкен бір сондай бір қозғалыс болды. Бірақ сол қозғалыс болған кезде енді солардың арасынан озық әулиелер шығу керек еді да. Яғни ол енді тірі өлі әулие мен тірі әулие бөлек енді. Сондай дарынды, сондай қазақ ұрпақтары шығу керек еді, олар үлгі болу керек еді, олар барлық салада ел басқару болсын, мейлі қарапайым қой бағу болсын, мына ғылым арқылы біз мына осы дүниенің тіршілігін меңгеруіміз керек болды. Бірақ осы кезде не басталды? Мына ғылымсыз, ешқандай ғылымнан не шығады, тек құр біліммен неғылған, дін ғалымы болған, ділім әшейін тек осы бір бірін тамыр танысы болып отқан ғалым болған, осылардың бәрінде көре алмастық басталды, оянды. Сөйтті де бұны қалайда жабу керек болды. Өйткені бұл қауіпті. Ата жолы енді қауіп төндіретін болды. Шынымен. Олардың ішінде отырған жын шайтан ғой. Енді солар пирлік қой, енді пирлік оянды. Бұл қауіп төне бастады. Себебі ол осы ата жолы сол қалпымен көтерілген кезде қазір мынау терроризм, мынау отырған бүкіл мынау не деген неше түрлі салафизм деген ондай болмайтын еді. Бұның бәрін жұтып қоятын еді. Біз қазақтың дәстүріне келетін еді, қазақтың әлемге көрінетін еді. Сосын кезде мына қазір бізде ұрлық, мынау отырған жемқорлық деп тұрған осындай мына қылмыс дегеннің бәрі өзін өзі жойылып кетіретін еді да. Өйткені әр адам соны әр уақыт түсу керек еді да. Бірақ осының бәрін енді қолмен біз жойдық. Мінекей оны жоюға ең бірінші осы себепші болған осы өзіміздің ақыл сұңқарамыз. Қазір 90-95% ақыл сұңқарының бәрі ол өтірік, ана бұрынғы ауылдың кешінде үннен ажырап үн жоқ. Бірақ енді меншілдік пайда болған. Иә, мен ең қалай осы солай жүреді, қалай осы солай жүреді, ана зираттың басын енді не қылу керек? Не сияқты жаңағы актерлар сияқты сахнада ұлттық киім киіп жүреді де, былай шыққанда шорт киіп жүреді. Иә, енді мына пирот деген нәрсе бар, ол қарама-қарсылық бар ғой. Оны сен арнаулы бір жоба не алмайсың, бұл тұрған ана қарсылық ақпарат қой. Ана жүрекке қабылданбайды. Осы пирлікті өсірдік біз қазір, ол бүкіл мына біздің масхабымызда пирі. Тарихатшымызда пері, ата жолында пері, бәрімізде де перілік бар. Ал перілік деген бұл мына әулиелікпен ортадағы кедергі ғой. Періден машақ қашып дейді ғой. Сондықтан осы перілікті жеңу үшін енді сен қазір алға бастың ба, сенің перің үйде тұр, ол жұбайын. Өйткені саған ол қалай да арам тамақ беруге тырысады, орамал тартпайды, анау қарсықтық та. Өйткені сен өсірмеу керек, соған салып қойып отыр да мінекей. Енді мен биікке шығуым керек еді, Астана мен Екіортаны жалғауым керек еді, ата жолын әрі қарай кітабын жалғауым керек еді. Мен оның пирім, мен маған әбілеспен кездескен кезде қайтадан
мені мойнымнан ұстады тырнақпенен, мына тырнақтың ізі қалып қойды мына жерде, мойнымнан ұстады. Сол кезде мен оянып, мен бұлай бұл неғында мен яғни әйелдерден ұстаймын деген, мойын әйел ғой, шынымен мен өзім әйелімді өзіме қарсы қойды. Яғни маған айтты, сен алжығансың, дұрыс емес деді. Мен айтамын, мен қалай алжығамын, сен оқсайшы мына кітап, бүкіл қалдық оқып отыр ғой, соның ішінде үндір ғой деп. Жоқ, мен кітап жаза бер, оның бәрін біз алып бергенбіз дейді да анау. Енді шынында мен ақылдар ақыл сұратамын ғой енді. Сонымен амал жоқ енді, оның тағы енді пісіріп мені аспенен доғару керек. Яғни ауру астан доғам. Енді келінім мынау білегін ашып жүреді да, мен соны 4-5 жыл соңына түстім, бәрі білегін жапта алмайды. Әке шешесіне де айттым, әке шешесі де осы мына ата жолында жүр, болмайды да. Болмайды, қана бір күн ұрсып-ұрсып киіндірсең, екінші күн бәрі шешіп кетеді бір күн. Енді оны ұстаған жердің бәрі у ғой, менің өзім. Міне осындай пир осылай шабыл жасайды екен да. Шәкәрім атамыздың айтқан мына әйелім кемпірім жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суат деген. Ессеуіңіз мен бала шағадан аран кестім, жердің астына кірудің өзі деген. Міне осыларды енді қазір айтыла бермеген шет шығасын айтып жатырмын. Бұл тұрған үлкен бір ғылым екен да, міне біз. Мен сол өмірмен енді маған айтты, сен дәуірші боласың деді да, яғни ел кезесің деп. Дәуірші, яғни мынау біздің Қазақстан бойынша енді мына жердегі жер ошақтары бар ғой, сол көк ошақтардың арасын мына аянмен жалғау керек. Сол мысалы қазір енді менің жаным қуатты ма, мен соған қазір лайықтым ба, яғни мен арқылы сол ғана жаным арқылы жүреді да, оның сол ізбенен енді қалған біздің ана шәкірттеріміз қалғанша оп оңай жалғанады да. Бір адам бастау керек қой енді, сосын келесі мен бір отыра бермеймін бұндай. Енді менен де озатын шәкірттер болу керек. Көп қой қазақ текті азаматтар. Енді осындай енді ата жолын тағы да оянатынды қауіптенді тағы да. Көрдің бе Әбіліс? Әбіліс бұны не істеді енді? Біздің елбасымыз қанша дегенмен енді ақылды кісі ғой, не қылды сол елбасының төрт рухани жаңғыру деген жоба пайда болды. Рухани жаңғыру деген осы кеңселік тұрғыда халықтың бәрі назарын аудару керек, сөйту керек та. Бізге мына діл деген, діл дегеннің өзін қазір үннің не екенін, ділдің не екенін білмейтін кәдімгі ғалымдар алды да, біз латын таңбасыменен енді біз ділді көбейтеміз деді. Құдайсыз деді да. Бізге құдайдың керегі жоқ, біз өзіміз таңбаны ойлап табамыз да, біз осыны біз қазір қазақты қарқыламыз дейді. Бірақ кеше ғана хабар келді, қазақта мына үннің негізі син ян деген болады екен. Син ян дейді. Осы ян кезінде Лұт пайғамбарлар кезінде меңгерген екен. Синді Синді қай бар, Синді бір пайғамбармен байланысты, менде бір не алдым. Сосын бұл син көбіне мына кіммен, Яссауи бабамыздың сәнидаттарымен байланысты екен. Көрдің ба? Осы екеуінің де мирасы қазақ халқы екен мінекей. Сонда бүкіл әлемнің таңбасы Құран екі үннен тұрады, син мен яннан тұрады. Ясин дейді ғой, көрдіңіз ба? Ясин деп жинап қойған бір неге. Ясин бүкіл мен Құранның айтқан қуаты сол. Сол екінен тұрады, 2-7-14 үннің несі қазақ халқында тұр екен. Енді осын біз мирасы ертең кітап ашылады деп отыр ғой, осыларға қалай да біз оқытпауымыз керек, қалай да біз ұрпақтарын дайындықтау керек. Сосын қазір асығыс арпалысып жатыр да, тезірек біз латын несін таңбасын ауысып алуымыз керек деп. Яғни бұл неге? Әлемдік бірлік жүйені білдіру қалайда. Біз орыс пен екі ортаны, яғни ақпараттық түрде біз енді екі түрлі ойланатын боламыз. Біз қандай болғанмен біз мына кир таңбасы мейлі болмады, біз мына орыс тіліне таңбасы, бүкіл ақпарат, компьютер бәрі ол орыстар сен қазақ өзгеретін өзгермейді ғой. Нәсіл бұзылайын деп тұр. Нәсіл бұзылайын деп тұр. Кезінде нәсіл бұзылып мына Жүсіповтер, Юсупов болып орыс болып кеткен. Енді қара, енді бұлардың біздің тағы бір неміз, және бұл жерден осы әулиеліктен бұл жерден бұл неден пайда болады? Біз енді бұрынғы ата бабаларымыздың енді қадірлейміз, бәрін әулие санаймыз. Сол ғой. Кезінде Міржақып дулы аттары бар, сондай сол кісілер дейді мына латын тілімен жазған екен. Міне көрдің ба, олар сөйтіп әулие болды, енді біз сондай әулие боламыз деп. Көрдің ба, осы қателік неден тұрады мінекей. Кезі сол Жүсіпбек Ахмет Байтұрсыновтың өзі латын таңбасының дұрыс емес екенін, мына кириллицаның кер жазба негізі екенін біліп, бірақ жаза алмай кетті. Өйткені ол кезде ол кириллица деген қазақтікі жазатын болса, бірден ат жіберетін еді ол кезде орыстар. Міне көрдің ба, не айтамын, осыны білген дейді. Ахмет Байтұрсынов бір еңбегін бір жасырып, бірақ жаза алмай кеткен дейді. Енді қазір кириллица кер таңба біздің өзіміз дайын, өзіміз таңбамыз ғой. Осыны енді не біздің неміз, жаңағы бұның бәрі қателік неден болып тұр? Әулиеліктен болып тұр да міне. Яғни кезінде біздің аталарымыз пәлен мен әулиелік болды, енді біз сол қалпынан да аламыз да, біз солардың әулиелігін біз осы салтын көшіріп аламыз деп. Мінекей сөйтеміз де бәріміз әулие болып кетеміз дейді. Ондай болмайды.
әр заманның қаржылы болады, әр заманның меңгеретін қуаты болады, әр заманның өзінің жобасы болады. Соны меңгеру арқылы біз әуелі тірі әулие болып жүрсек, бәрі дозаққа түсеміз, өйткені Құранда солай ашық жазылған. Мен қандай сен әулие бола бер, бірақ сенде дозақтық қуаттар болады, дозаққа түсеміз. Сол арқылы бірақ біздің әулиелік істеріміз бар ғой. Мысалы Назарбаевтың, мына елбасымыздың мына Астананы салуы, өмірін ол әулиелік істері. Ол ешқашан да жоғалмайды. Міне, сондықтан әр нәрсені әулиелік дегенде, мына бір адамның бір керемет нәрсені жасаса, бол сол енді әулие деп, оны бір неғылдың өзіне салыстырмалы түрде жақсылығын айт. Қателігін тағын айт тірі кезінде. Соны Абай атамыз айтқан, осы қазақтың тірісінің аманы жоқ, өлісінің жаманы жоқ дегенде. Мынаны бірақ ол сізбен түсіндіріп кеткен. Жақсы. Осы мен әулие тақырыпты доғар айтты. Өткен деген соңғысында Сарулина айтқан сөздерін қосып жіберейін. Иә. Ислам діні бұл бейбітшілікке тола дін. Бұның қатыгездігі жоқ. Бірақ кейбір жағдайларда сіздерді адастыратын топтар, олар Құдайды күрделі қылып, Аллахты қатыгез қылып, дінімізді өте күрделі қылып көрсетеді. Кімде кім Аллах Табарак уа тағаланы қатыгез қылып көрсететін болса, кімде кім мына біздің дініміз исламды, яғни өте күрделі қылып көрсететін болса, кімде кім ширк деген ұғыммен, бидғат деген ұғыммен, куфр деген ұғыммен кәсіп қылып сіздерді адастыратын болса, бұлар шынымен де исламның ішкі дұшпандары екендігін біліңіздер. Өйткені біздің әкелеріміз о замандарының өзінде де айтатын еді, сондай заман келеді. Дүмше молдалар көбейді жер бетінде, дін бұзарлар келеді деп. Шынымен де сондай заманға да жеткен сияқтымыз.